Республикамызда гельминтоз кеселіктері кең тарқалған паразиттар кеселіктер болып, паразиттар кеселіктердің 80-90% құрайды. Қазіргі күнде тикарнан интервиоз, гимнолипидоз, тениаринкоз, лямблиоз, эхинококкоз кеселіктері тізімге алынбақта. Инсан организміне кері тәсірін көрсетіп, оларда басқа да кеселіктердің келіп шығуына себепші болмақта. Құрт кеселіктерінің ішінде гимнолипидоз, интервиоз кеселіктері мектеп һәм бақша жасындағы балалар арасында көп ұшыраспақта. Жас балалар қолларын, бармақтарын аузына салған уақытлары, тырнақтарын тістеген уақыттарында кеселікті өздеріне жұқтырып алмақта. Нөкіс қаласы бойынша өткен 2023 жылы 92.228 адам тексеріліп, инвазияланғандар 1663, сонан 724 жағдайда интервиоз, 934 жағдайда гимнолипидоз, 5 жағдайда тениаринкоз, 66 жағдайда лямблиоз кеселіктері анықталған болса, 2024 жылы 99.077 адам тексеріліп, инвазияланғаны 3374, сонан 2322 жағдайда интервиоз, 1043 жағдайда гимнолипидоз, 4 жағдайда тениаринкоз, һәм 100 жағдайда лямблиоз кеселігі анықталды. 2023 жылы мектептердің 1-4 класс оқушылары арасында зиянлану жоғары болған 39 мектептен 18610 оқушысына дегелимизация ілажлары алып баруына қарамастан, бұл жерде интервиоз кеселігі өткен жылға салыстырғанда 3 есеге көбейгені күзетілмекте. Өзбекстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің 2023 жылы 11 декабрдегі хатына тикар 2-10 жастағы балалардың саламатлығын жақсылау һәмде республикада ішек гельминтозлармен кеселігін кемейту мақсатында емдеу профилактика мекемелерінде 2023 жылдың 11 декабрінен бастап 2-10 жас шөлкемлескен һәм шөлкемлеспеген балалар арасында жалпылама скрининг өткерілді, яки лаборатория ұсынуда тексеру алып барылды. Нәтижесінде гельминтоз анықталған балаларға, олар менен қатынаста болғанларға тұрар жайы, мектеп һәм мектепке шекемгі білімлендіру мекемелеріне дәрі препаратларын тарқату арқылы емлеу ережелестірілді. Кеселікті емлеудің һәм тарқалуының алдын алу тек қана дегелимизация ілажларын алып барудан ібарат. Нөкіс қаласына сағлам аулат үшін балалар милли фонды тарапынан инсанпарварлық жәрдем есебінде Вермокс 500 мг 16.000 таблетка, Өзбекстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі тарапынан Альбемерм 400 мг-тан 29124 таблетка дәрі препараты беріліп, аймақлық поликлиникаларға тарқатылды. Эпемлер, қанегелер арасында семинарлар өткеріліп, түсіндіру жұмыстары алып барылды. 2024 жылдың январ айынан май айына шекен Вермокс 500 мг 16.000 таблеткадан қала бойынша 2-10 жас балалар һәмде олармен қатынаста болғанларға 10.857 таблетка тарқатылды. 2024 жыл 6 май мен 18 май күндері жоғары дәрежеде өткеру үшін жетерлі дәрежеде медицина қызметкерлері қамтыланды һәмде гельминтозға қарсы дәрі препараттары тарқату бойынша семинарлар өткерілді. Гельминтоз кеселігінің алдын алу үшін егер бала құрт кеселігін жұқтырған болса, үй шариғатында олардың ішкі киімдерін, төсектерін қайнатып, жуып, тасымалап пайдалану керек һәм жеке гигиенасына ітібар беру керек.